Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бұл ел мен елші бағдарламасы. Италия Қазақстанның сауда, экономикалық, мәдени салаларындағы әріптесі. Осы екі елдің арасындағы қарым-қатынас жоғары дәрежеде. Біз қазір осы елдің елшісімен сұхбаттасамыз. Италия Қазақстанның Еуропадағы экономикалық серіктесі. Қазақстан Италияға мұнай, газ, металл бұйымдарын, химиялық өнімдер, құрылыс материалдарын экспорттайды. Ал Италиядан киім-кешек, жиһаздар, азық-түлік, медицина бұйымдары импортталады. Барыс келісімен алыс-берісі жақсы дамыған екі ел енді ауыл шаруашылығы саласында бірлескен жобалар жасауды жоспарлап отыр. Құрметті елші мырза, сіз біздің елмен елші бағдарламаға сұхбат беруге келіскеніңізге көптен көп рахмет айтамын. Мынау Қазақстан мен Италияның қарым-қатынасын экономика саласында, сауда саласында сіз қалай бағалайсыз? Yes, as you said, these relations are since the independence of Kazakhstan very Қазақстан мен Италия арасындағы достық қарым-қатынас 1990-шы жылдардан бастап қалыптасқан. Ендігі күні біздің елдеріміздің арасындағы байланысты әртараптандыратын кез жетті деген ойдамын. Менің пікірімше, бұл үшін біздің елдеріміздің арасындағы әлеует жоғары. Мәселен, Италия тарапы Қазақстандағы энергетикалық қана емес, экономиканың басқа да салаларына қатысуға әзір. Қазіргі таңда Италияның іскерлік топтары Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмесіне қызығушылық тудыруда. Сондықтан да біз Қазақстандағы экономикаға қатысуға әзірміз. Әлемдік қаржы дағдарысына байланысты екі жақты тауар айналым сәл төмендеді. Дегенмен мен бірлескен жобалардың көбейеріне сенімдімін. Италияда ауыл шаруашылығы дамыған, органикалық отрасылдар бар екен. Мен мынау Америкада болдым. Ол жақта да органикалық продукция көп екен. Сол органикалық салаларды біздің ауыл шаруашылыққа Италиядан қалай алып келуге болады екен? Of course, as Italy compared to Kazakhstan is a very small country. Yeah, Қазақстан жер аумағы бойынша Италиядан өте үлкен. Бізде жер аз, сондықтан барынша өнімділікке мән береміз. Бұл бағытта сіздің елдің де үлкен тәжірибесі бар. Осы орайда Қазақстанның ауыл шаруашылығы саласында да бірлесе атқаратын жұмыстар бар деп ойлаймын. To have this link very strong. Біздің экономиканы қандай деңгейде, бізге қандай сіз ұсыныс бересіз? Біздің мынау экономиканы дамығанына қандай баға бересіз? Well, it's quite complex because of course this Италияға Қазақстан азық-түлік өнімдерін апара алады. Сосын біздің елде қазақстандық сауда орындары мен ресторандар жоқ. Осы жағын ойластырса дұрыс болар еді. Ал Қазақстанда жұмыс істеп жатқан біздің бизнесмендердің қатары артып отырғанын көріп отырмыз. Сонымен қатар біздің елшілікке Италия кәсіпкерлері тарапынан көптеген сауалдар келіп түсуде. Олардың басым бөлігі Қазақстан экономикасына қатысуға ниетті. Осы орайда біз логистика және коммуникация саласындағы тәжірибемізден бөлісе аламыз. Бұдан бөлек алдағы экспоға көптеген туристер келмек. Ендеше миллиондаған туристердің назарын Астананың көрікті жерлеріне аудару үшін тартымды әрі жағымды жағдай жасау бағытында пікір алмасуға әзірміз. Екіншіден, біздің елдеріміз арасында мәдени алмасу және білім беру бағытында диалог қалыптастыруға ниеттіміз. And this also could be of interest for potential Kazakhstan investors because we are connected through all these projects of Silkway. Дипломаттық жолына қалай келді екен, сол өз туралы бір кішкене сұхбат айтып жіберсе. Let's say that
Мен үлкен бизнес иелерінің отбасынан шықтым. Десе де бала күнінде мемлекеттік қызметте істеймін деп шештім. Менің туыстарым бұл ниетімді білгенде таң қалды. Себебі менің туған жерім Венеция өңірінде барлық адамдар бизнеске тартылған. Солайша халықаралық қатынастар туралы көп оқыдым. Өзімнің таңдауыма сенімді болдым және тәуекел еттім. Then I did the state exam. It went okay. Қазақстанның көп қалаларында болыпсыз. Осы Қазақстанның қай жері сізге ұнады? Қай жерлері Италияның табиғатына жақын екен? Соны айтып берсеңіз. I like a lot traveling around Kazakhstan. Мен Қазақтың кең даласында қыдырғанды жақсы көрем. Осы ұлан-ғайыр жерде әртүрлі табиғат бейнелерін кездестіруге болады. Барлық қалалар ұнайды. Каспий теңізін көргенде таң қалдым. Бұрын бұл теңізді басқаша елестететін едім. That gave and created a big curiosity. Қазақстанның тәуелсіздігіне 25 жыл. Сол тәуелсіздікке қарсы сіз біздің мынау халыққа қандай біздің телекөрермендерге қандай тілек айтушы едіңіз? We have a long but not so long compared to our European countries. Қазақстан халқына тыныштық тілеймін. Осынша жылдар ішінде сіздің елдің жеткен жетістігі үлкен. Әсіресе экономика саласындағы оң өзгерістерді атап айтқым келеді. Халқыңыз осындай бейбіт заманды бастан өткере берсін. And the two things to be to coexist in an harmonious way. Құрметті елші мырза, мынау маңызды сұхбатыңызға көптен көп рахмет. Жұмысыңыз жемісті болсын, денсаулығыңыз мықты болсын. Көптен көп рахмет.